Иә, енді азан болып тұрайық. Е, перезарядка істеп алайық. Кішкене бойды қыздырып. Так. Ё-моё. Так. Ё, досым қайда екен менің? Ё. Досым қайда екен? Ё, шаршап кеттім. Жақсы болып қалдым кішкене. Мә, машинасы тұр досымдың вообще. Ё-моё, досым өзі қайда екен негізі? Чё-то машинаны көріп. Ема, Ержан, қалайсың? Жақсы, өзің қалайсың, Самат? Е, жақсы, чё там, не істеп жатсың? Машина жөндеп жатсың ба, не сразу? Саған сол бүгін шығарайын деп отырмын, от алдырып көрші кәні. Так. Дұрыс па, бәрі нормально ма? Чё там, Болу керек қалай негізі. ұйықтап тұрдың? От алдырып көр. Кет. От ала ма? Так. Ей, от алып тұр ғой. О, болды, қазір Тоқта. тоқта. Бір проводын жалғап жіберейін. От алып тұр, Давай, прикинь, давай. болды. Опа, От жалғадым. алды, прикинь. Капотын Ема. жабайық енді. Мынаны қара, мына Отыр, түсін кет, шықты. кет. Так. Иә, жүр, кет, Капотын неге жауып барып алайық. кетейік. Жүр Сен енді, өзің машинаң или москвич барайық па? Кеттік. кет, барамыз машина. Так, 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 так. Мына жақтан дұрыстап шығып алайын. Опа, опа. Капотын жауып ал. Ема, е, менде не ғой? Е, Не жоқ еді, айтпақшы. Документтерім қалып кеткен тұғын. Ой, айдай берсе, ауылда менттер жоқ. Шынымен ба? Е. Ұрынып қалып жүрмейік. Онда бір қан не қылып қайтайық, айдап қайтайық онда, иә? Трассаға шықпайды барып. Қазір Трассада күте тұр. жақсы дейміз. Так, кеттік. Ема, енді жақсы болды ғой машина жөндеп алғанымыз, ей. Так, ал барайық. Чё там? Не істейміз бүгін, не план өзі? Бүгін ба? Сол, Иә. план жоқ қазір. Ойланамыз ғой. Е? Давай, кет, трассаға шық. Өшіп қалды ау деймін машина чё-то. От алдыршы. А, бәсе, бәсе, е, машина деген. Енді жұмыс істеп дегенде бүгін енді машинаны трассаға тюнинговать шық. етіп сөйту керек еді негізі. Қатты айдап жіберсем Иә. бола ма? Менттер жоқ па точно? Жоқ, менттер жоқ қазір. Онда ал ауылда. баса беремін ал. Бас, Өзім бас. қалада айдап үйреніп қалғанмын, бірақ документтерін ұмытып кеттім, мә. Е, біз без документ жүріп ұстап алмайсың біреулер. Йо, досым шынымен ұстап алмай ма? Ой, ұстап алмайды. Ауыл негізі менттер жоқ еді. Менттер жоқ. Енді абайлайық енді барынша. Ема. Е, Анау кім, е? білмеймін. Анау менттер ма? Жай, жай, жай. Ема, Менде мынау документ жоқ менттер. қой, е. Айдай берші, қазір шешіп кетерміз. Не болды, милиция мырза? Аға лейтенант Сәметов, құжаттарыңыз. Йо, не болды? Қазір мына шетке Үйлеріңізде тоқтайын, шетке отпайсыздар ма? тоқтайын. Карантин болып жатыр ғой. Йо, ауылда да карантин дейсің ғой. Документ дейсіз ба? Иә. Қазір енді неден алып алайын машинадан. Е, досым, досым, досым. Ау, Е, досым. Короче, ана мен алдай тұрамын да, сен машинада отыра бер, сосын машинаны Сөйтіп от қашып алдырамыз да кетеміз, а? қашамыз. Түсіндің ғой? Давай, давай. Аха. Мен қаладан көргенмін, істеп жатырмын просто. Аға лейтенант, мына жерге келіп тұрыңызшы, қазір мен сізге документін әкеліп беремін. Қазір күте тұрыңыз, машинамызды алып алайын мен машинадан. Так, бір от алдырып қашамыз ба? Қашайық, қаш. О, Так, отыр, күте қаш, тұр. қаш, қаш. От алмай жатыр. Е, От болды, алды, от қаш, алды, қаш, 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 қаш. Йо, анау келе жатқан жоқ па? Ема, екі Йо, машина келе келе жатыр. Қашу керек енді точно. Е, мынау әшейін машина примерно. Бандиттер ғой аналар да. Ё, досым, қаш, досым, қаш. Қаш, досым, Қаштым. қаш. Йо, мен ұсталдым. Сен қаша бер. А, қаштым. Иә, қаштым. Қашып бара Йо, жатырмын. атты мен. Жүріңіз, ол машинаға отырыңыз. Ё-моё. Сіз жазаланасыз. Қазақстан Республикасының 17 кодексі бойынша. Ема. Болды мен. Так. Йо. Енді былай төлеп құтылуға бола ма негізі, аға лейтенант мырза? Болады, адвокат жалдауға немесе өзіңізге қаржылай берсеңіз. Қанша жыл отырамын енді? Бір жыл. Бір жылға кешіре алмайсыз ба? А? Мен кешіргенмен заң кешірмейді. Йо. Уақытыңызды азайту үшін Досыңызды бізге тауып беру керексіз. Е, дос, қандай дос? А. Ақшалай енді қанша деп отырсыз енді? Мысалы, жаңа штраф, жаңа карантин жайлы. 300. 300 мың ба? Иә. Так. Мәс. 300 мың. Менде онда ақша жоқ қой, ё. Енді қазір қаяққа барамыз біз? Бөлімшеге? Иә. Сіз әзірше бір апта қарат, сізді қараймыз. Сонда, ё-моё. Ема. Далада ешкім жоқ екен карантин деп. Мә, біз ақ шығып қалып едік. Сіздер сонда карантинде жүрген адамдар сонда далада шықса, қамап тастайсыздар ма, не сразу или штраф? Или мен машина айдағанда не права бұздым ба, не ереже? Сіз машинаны правамен айдағанда, сізге бұл жерге әкелмейтін едік. Ё. Има, ана жерді қара енді. Мә, мына машинаны қара, штраф кейін әкеліп тастапты. Ё. Има. Бізге досыңызды тауып берсеңіз, Осы жазаңызды жерге ма? жеңілдетеміз. Так. Досымды тауып бергенде енді ол оны табу қиын ғой. Жалпы. Мынау ма сонда түрмеңіз? Иә. Ё. Жүріңіз, тезірек кіріңіз. Так, есік қай жақта? А, ол мынау ма? Ё-моё. Міне, осы жерде отырасыз. Онда 300 мың тауып береді менің досым. Сіз мені күтіңіз, окей? Нөміріңіз Жарайды. болса, жазып жібересіз ғой. Жарайды. Всё. Ё-моё. Ема, енді не істесем болады? Досыма звондайын. Алло, Ержан. Алло. Ау, досым Самат, не болды, Самат? Е, короче, маған мен қазір түрмедемін, міне. Аха. Енді сол 300 мың Йо, теңге. түрмеге кетіп қалды ма, не? Иә. 300 мың теңге тауып бересіңдер, одан кейін барып сені түрмеден шығарам деп жатыр. Ал ол енді Ё-моё. қиындап кететін болса, оны не қылмай, вообще 3 жылға отырғызам, бас бостандығынан айырам деп жатыр. Енді сол 300 мың теңге тауып көрші қазір бір сағаттың ішінде тез. Қазір бір сағатта онда тауып көремін. Иә, бір достарым бар, иә, содан сұраймын. Ментпен сөйлесіп, бәрін зың қылып қоясың ғой онда. Давай. Саған сендім онда. Давай, давай. Алло, Ержан, не істедің? Алло, ау, қазір келе жатырмын, мен кіріп келе жатырмын неге. А, онда күтемін ал. Так. Ё-моё, досың болса жақсы ғой. Е, не істеймін? Мына жақта милиция мен қарап отыр. Има, досым келді. Так, сөйлесіп жатыр ау деймін. Так, сөйлесіп жатыр что-то. Қасындағы кім екен оның, е? Так. Има. Е, досым, қалайсың? Чё там, келдің ба? Има. Не істедіңдер? Сөйлестіңдер ма? Қазір ашу керек. Сөйлес. О, жақсы болды ғой. Так. Ашпай тұр ғой. Ашады. Ох, Ашты, има, жүріп кеттік, досым. Рахмет. Е, мынау кім қасыңда? Мынау, маған айтпа, мынау Қуаныш досыма айт рахметті. Осы ғой маған ақша берген. Е, рахмет, Қуаныш. Менің атым Самат болады. Менің атым Қуаныш болады. Е, онда на, жүр. Жақсы болды ғой, иә. Кеттік, үйге қайтайықшы. О, құрсын. Иә, үйге барайық. Үйге қарай бара бер. Үйге барайық. Че там, машина мына жерде тұр? Түтін шығып тұр. Йо, Чё там? машина. Йо, артым айшып кетті ана машинаның. Қойшы. Ебать. Е, соғысты. Е, От алдырып, жаман соққан. от алдырып көрейін мен енді. Жүрсе, Е, апарып тастай от ал. салайық үйге. Так. Жүрсе, үйге барамыз да жөндеп тастайық. От ала ма? О, от алады екен. Жай О, жүріп тұр жүріп бірақ. Кеттік. Ё-моё. Абаля, абаля, Жүріп абаля. кетті. Так. Үйге бар. Мен алдында Соқса ғой. жүре берейін. Давай, давай. Так. Ё-моё, жай жүріп қалдым машина негізі. Бүгін Йо, жаман мынау күн болды. ұстамай ма қайтадан, е? Ол Жоқ, жоқ. ұстамады. Же, сәлден кейін саған барып не алайық, право алайық, жарай ма? Иә, иә. Ертең, ертең алайық, бүгін кеш батып кетті қазір. А, ертең уже қазір кеш батып кетті ғой. Иә, мына жерден біз шыға салайық. Ешкім жоқ қой бәрі көшеде. Е, бүгін жаман күн болды негізі. Е, досым, рахмет те. Қиналдық. Анау Кука досыма да рахмет айтамын, рахмет соған да. Негізі соң ертең үйіне барып, ақшасын төлеп беру керек енді, жұмыс жасап. Иә, ертең жұмыс істеу керек негізі. Так, мынау емес пе? Сен кіре бер, алдыға жүре бер. Так, е, түтін шығып тұр машинадан. Е, бүгін өзі жаман күн болды ғой. Так, мына машинаны қоя саламын гаражға. Иә. Бүйтіп, бүйтіп қоя салайыншы. Сөйтіп. Машина мақұл енді, машина енді өртеніп тұр. Ал, е, досым, енді мен ұйықтайын. Аха. Ал, Жарайды. Ертең онда права Мен тапсырамыз мынау да. машинаның түтінін кетіре салайын, мен жөндей Иә, салайын мен. Жөндей сал енді. Ертең права тапсырамыз, мақұл. Давай онда, қайырлы түн. Қайырлы түн, иә.